Психологияда сенімділікті арттыруға арналған жаттығулар өте көп. Ал енді жаттығудан бұрын адамға өзіне деген сенімнің аздығын қандай белгілер арқылы анықтауға болады? Сіздермен бірге пайдалы психология арнасы. Тіркелмеген болсаңыз бізге тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сонымен, бірінші, өзіне сенімсіз адам ылғи себепсіз бір нәрсеге кінәлі сияқты сезініп жүреді. Екіншіден, аз-маз қиындық туа қалса, ең алдымен өзінің ылғи жолы болмайтынын, ылғи бір бәлеге ілініп жүретінін ойлап, өзінің тағы басқа кемшіліктерін жіпке тізгендей айтып жүреді. Үшінші, біреуден комплимент естісе, ол адамның алдында ақталғысы кеп тұрады. Төртінші, жүріс-тұрысы қысылшаң, иығы түсіңкі, жүзі мұңды. Әдетте мұндай адамдардың қасы көзі, аузының бұрыштары төменге қарай түсіңкі болып келеді. Бесінші, мұндай адам ылғи да өмірге өкпелі, ылғи шағымданғанды ұнатады. Алтыншы, өмірде өзінің жолы болмаған сәттерін ұзақ есінде ұстайды. Оларды қайта-қайта басқаларға тәптіштеп айта бергенді жақсы көреді. Жетінші, кенет өзінің айнадағы бейнесіне көзі түссе, немесе бұрынғы суреттер мен бейне жазбаларын көре қалса, алдымен өзінің басындағы артықшылық жақтарына емес, кемшін тұстарына назар аударады. Кейбіреулерде осы аталған белгілердің барлығы да кездессе, ал біреулердің бойында осылардың ішінде көпшілігі кездесіп жатуы мүмкін. Бұндай белгілердің неғұрлым аз болғаны жақсы әрине. Алайда осы аталған белгілердің бірнешеуі ғана болса да, бұл адамға ойлануға тура келеді. Бәлкім расында да оның бойында өзіне деген сенімсіздік басым болуы мүмкін. Олай болса, адамның өзіне деген сенімділігін арттыратын жаттығуларды және одан да басқа әртүрлі практикаларды біздің арнамыздан алдыңғы уақытта тамашалайтын боласыздар. Сіздермен бірге болған пайдалы психология арнасы. Көріскенше күн жақсы болсын.